Атырауда жылына 15 мың тонна жүк қабылдауға қауқарлы өзен портының жұмысы 3 жылдан бері тоқтап тұр. Каспий қайраңы тайызданған сайын су көліктері теңіз табанынан өте алмайды. Жайық сағасының тереңдігі қазір бар жоғы 20-30 сантиметр. Әкімдіктегілер түптереңдету жұмыстары жақында басталады дейді. Оған болжаммен 16 миллиард теңгедей қаржы қажет екен. Елдегі су көлігі тасымалына жауапты министрлікте біраз ақша құймақ. Бұған экономистер не дейді? Әріптесім Қымбат Дайырқызы тарқатсын. Мұнайлы өңірдегі бұл өзен порты 2010 жылы толық реконструкциядан өткен, қазір су көлігі арқылы тасымалданатын кез келген жүкті қабылдауға қауқарлы. Теңіз табанының таяздығынан соңғы 3 жыл бойы пайдасыз болып тұр. Облыста бой көтерген ірі өндіріс орындарына қажетті кейбір құрылғылардың дені осы өзен порты арқылы жеткізілген. Әрқайсысы 4000 тонналық пропан сақтауға арналған резервуарлар да су көлігімен тасымалданыпты. Қазір алыс жақын шетелден кез келген жүкті қабылдай алады. Жолашыла қалса кәсіпкерлер де Ресей, Қытай, Түркия мен Ираннан порт арқылы тауар алдыруға ниетті. Баржыға 1000 тоннаға дейін зат салып, соны жедел түрде қысқа мерзімде және де тиімді бағамен алып келуге болады. Фурамен тассаңыз ол дейтін тиімсіз. Негабаритный груздар болады бағанағыдай. Жолға сыймайды. Кейбір жерлерде өте алмайды. Оны дейтін бір жерін трубаларын кесу керек. Жол ашу керек. А су мен келсе ол жылдан келеді. Жылдан жылға тайызданып келе жатқан теңіз табанының тереңдігі қазір жарты метрге де жетпейді. Порт жұмысының тұралағанын былай қойғанда бұл балық шаруашылығын дамытуға да үлкен кедергі. Әкімдіктегілер Каспийдің жайыққа құяр сағасын түптереңдету үшін жобалық сметалық құжат жасақтадық дейді. Ұзындығы 13.6, ені 40 шақырым болатын аумақтың түбін 3 метрге дейін қазбақ. Оған шамамен 16 миллиард теңгедей қаржы кетеді екен. Бұл жұмыстарды не президенттің өзінің тікелей тапсырмасына сәйкес жайықтың түбін тереңдету жұмыстары үкіметтің резервінен атқарылатын болады. Бұл жерде енді резервтен бөлінетін қаржыға сәйкес конкурстық жұмыстар емес, жаңағыдай компаниялар, атқаратын компаниялармен келісімшарт жасақталатын болады. Елдегі су көлігі тасымалының әлеуетін жақсарту үшін жауапты ведомстводағылар бұл бағытқа 64 миллиард теңгеден астам қаржы бағыттаймыз деп ақпарат таратты. Әзірге нақты жұмыс жоспары жоқ. Әрине, тауарды су көлігімен тасымалдау әлде қайда тиімді болар еді. Әсіресе Каспий теңізінің мүмкіндігі мол. Бірақ қыруар қаржы бөлейін деп жатқан министрлік бәрін жан-жақты сараптау керек. Әйтпесе миллиардтар Астанадағы LRT ақшасы сияқты желге ұшады. Ең маңыздысы өзен түбін тереңдетуге дейін қою. Онсыз жұмыс өнбейді. Атыраудағы өзен портының директоры мемлекеттен ақша бөлінсе серіктестік маңына көкөніс пен ет өнімдеріне арналған қоймалар салу керек дейді. Кәсіпкерлер тапсырыстарын алғанша тауарды сол жерде сақтаған тиімді екенін айтады. Қымбат Дайырқызы, Әзілхан Уахитов, Атамекен Бизнес, Атырау.